Bilüümçe, akeңиз осыдан 10 чакты жыл бурун өмүрдөн өткөн экен. Алла рахмын алсын. Жалпы сол күнгө көңүл күйү калай эт? Касында боло алдыңыз ба? Менин акем 2013 жылы дүйнөдөн өттү. Мен сол кезде Мысырда болгом. Мысырда жүргөнүм 3 жыл болгон. Жок 3 жылдан аскан эт акемди көрмөгөнүмө. Сүйдүп акем жума күнү таңертең жума намазга барам, жума намазга баняга шомолуп барайын, гусул алып барайын деп баняга барган. Сүйтүп кайтып келе жатат да машина согуп кетет го. Сүйтөт аяк кол сынат, аяк сынат, жамбас сынат, он больницага алып кетет. Сүйтөт да больницада аяк колуна гипс нагылат, баары нормально. Сүйтө ишке бүйрөгүн текшермеген экен, ишке бүйрөгү изилип кеткен экен. Сүйтүп бир айдай ма, эки апта ма жатып кайтыш болот. Сонда өзү айткан экен да, Нуралы окууда жүр, Нуралыны мазаламай ак коюңдар, баары жакшы болуп келе жатыр, осы осындай деп. Сол менен акем кайтыш болуп кетет. Маган эстиртпейт. Үйгө телефон чалам. Эй, папам чакырса телефонго, папа деп айтатын, папа менен сүйлөшөйүн десем, агам айтат, эй жан, далага чыгып кетипет дейт. Сосын жарты сааттан тагы дейм, даладан келдим кой, досунун үйүнө кетип калыпты. Сондой сылтоолорду айта берет. Акем менен сүйлөшөм адам кой деп жүргөм. Сүйтсөм бир күнү бир карындашыбыз, өзү агент бар эди го жанагы. Агенттен бакыт мугалим болгон эле акем алды. Бакыт агайдын иманы саламат болсун деп жазып жибер адам. Төбөмдөн жай түшкөндөй болду. Сол менен уже 40 өтүп кеткен экен сол убакытта. Сол мен эмне иштейм энди? Эң кереги дуга, сол жакта дуга кылып, сүйтүп кайтып келип, басына барып Куран багыштадык. Жана дуга кылам го энди. Сен беленбай 4 жылдай сагынып жүрдүм, көрө алмадым. Энди Алла жолунда жүрүм. Сен Кудай Тагалага дуга кылам дей Аллахым. Иншалла сол акем мен кошу дүйнөдөгү сагынып жүргөн сааттарымды жаннатта кездештирип, жаннатта бирге кылчу деп сол басына барган кезде дуга кылдым. Алде да ауылга барсам сол бейбарыс балама 8 жашар Куран окутам. Сөйтип дуга кылып кайтып жүрөтүн жайыбыз бар иншалла. Алла Таала жаннатта кездешүүбүздү насип кылсын иншалла. Энди ага акеңизди көз тирисинде көп сыйга бөлүп жакшы көрөтүнүңүздү жий айттыңыз ба? Аузу күйгөн үрлөп ишет дейди го. Сол акеме истей алмаган жакшылыктарды казыркы таңда анама истейм. Анама телефон менен анашым жиши деп айтатын анамды, бирок казыр анашым деп атам, айтам. Сол анашымды сизди жакшы көрөм деп анашыма сыйлык жасап, өзүм үйүмө апарып кубандырып, ары бери кыдыртып, сүйтип ыраазылыгын алууга тырысам. Бирок акеме эсимде көлүк апарып беретинмин, калада жүргөн кезде аяк кийим апарып беретинмин, айтып сүйтип ыраазылык кылып коетин. Бирок энди түбөгөйлүү бир узак жылдар бою акемди ыраазы кылдым деп айта алмайм. Колдо барда алтындын кадыры жок. Кече бир досум Омурага акесин акетип бара жатат да, сүйтип жазып атырмын го, сенин эң бакыт саатың болсо деп. Бирок анын кадыр касиетине өзүң жетип аткан жоксуң деп айтып атырмын да. Сенин эң бакыт саатың акеңди өзүңдүн машинаңа мингизип алып Алматыга Омурага кетип бара жатсың, бирок бунун да али кадыр касиетине жетпей атсың деп айтып жатырмын да. Сондуктан да колдо бардык алтындын кадыры жок, көрүп жүргөн таудун бийиктиги байкалынбайт дейт. Күндөлүктө әке шешең тирүү жүргөн кезде анын кадыр касиетине жете алмайсың. Куран Каримде Кудай Тагала айтат, пендесине Кудай Тагала көтөрө алмайтын жүктү жүктөнбөйт дейт. Пендеси көтөрө алмайтын, өтөй алмайтын жүктү жүктөнбөйт дейт. Бирок пенденин өтөй алмайтын жүгү болот экен, өтөй алмаса да өтөй берүүгө буйрат экен, бул ата анага жакшылык экен го караңыз. Әке шешеңе жакшылыкты сен алтын менен аптап, күмүш менен каптап отсаң да бир тамчы сүтүн өтөй алмайсың. Бирок сонун өзүндө өтөй берүүдү Кудай Тагала буйрат экен пенделерине, караңыз. Сондуктан да иншалла анамдын көзү тирүү, Кудайга тәуба, сол казыркы менин эң үлкөн арманым Кудай кааласа быйылкы жылы сол анамды үлкөн кажылыкка апаруу иншалла. Акемдин атынан бадал кажылыкты өтөп койдум. Ага энди ар кимдин ат деген айы бар го. Өзүңүз айткандай адамды тирисинде кадырына жете бермейбиз. Энди акеңиз жаныңызда болсо эмне айтар эдиңиз? Акемиз жанымызда болсо, акем менен бирге негизи медреседен келген кезде бирге намаз окуйтунмун. Өзүм мындай кызык окуя болгон. Анам
Мен медресеге бармай тұрып намазға жығылған адам. Сөйтіп медреседен келсем әкем намаз оқымайды. Сосын әке намаз оқысаңшы, осынсын деп насихат айтып жүрдім. Сосын бір күні келсем таң намазын оқиды, құптан да оқиды. Кейде жұмаға барады, бармайды. Сосын әкеме бір мысал айттым, әке, бір адам сіз сияқты намазды мазақ қылып оқиды деген, таңда оқиды, қаласа оқиды, қаласа оқымайды, қаласа жұмаға барады, қаласа бармайды. Сөйтіп бір күні түсінде өліпті, тозаққа құлап баратыр екен. Сонымен айғайлап баратыр екен, менің оқып жүрген намаздарым қайда? Мен не үшін оқыдым намаз? Тозаққа түсетін болсам деп. Айғайлап бара жатса бір аппақ нұр қағып апты. Сен кімсің десе, сенің намазың мен. Мен неге тозақтың әуелгі басында қағып алмайсың? Сен мен мазақ қылып оқыдың ғой. Мен де сол себепті сен тозақтың ортасынан қағып алдым деп айтқан екен. Дейім, ей, мына баланың тілі жаман екен деп жаңа. Сөйтіп айтып қояды. Мына Сәбира намаз оқып жүр ғой енді. Бұл дүниеде әйтеуір бірге өмір сүрдік. Жұп болып жүрміз. Ертең қиямет күні әйтеуір жәннатқа мен шақырып алар деп. Мен айтамын, ол әркім өзінің амалымен кіреді жәннатқа. Ол шақырып алу деген әңгіме жүрмейді. Осы осындай деп. Сонымен бір күні келсем, 5 уақыт намаз оқып жүр ғой жаңа әкем. Сөйтіп Құдайға тәуба. Мысалы үшін әкемнің көзін көрген кісілер болды. Әкемнің құрдастары болды. Енді союздың үйінде арақты көп ішті ғой енді. Соңына дейін арақ ішіп кеткен құрдастары да болды. Құрдастары болды. Сосын кейбір құрдастарын мешітке тартатын әкем. Әкем олардан бір 10 шақты жыл бұрын намазға жығылып қойған, мешітке тартатын. Сонда олар мешітке келді, бір күні біреуінің айтып тұрған сөзіне, бақыт мен қинамаш. Осыдан 10 жыл бұрын сенімен бірге жығылғанда, мен де сен сияқты әжептәуір бір дәрежеге жетіп қалатын бе едім. Қазір әшейін келіп жүрмін мына нәрсеге. Қоя берші деп жаңа кетіп қалған достарымды көрдім мысалы үшін. Құдайға тәуба айтады ғой, біреу әкесі өліп қалса, әкешім ай асқар тауым едім, маған көмек беріп жүр едің деп жылайды. Анасы өліп қалған болатын болса, анашым мейірім дедің маған мейірімін шашып жүретін. Ағасы өліп қалса, ағам маған көмек беріп жүреді деп жылайды дейді. Бірақ ақыретін ойлап жылап жатқан ешкім жоқ дейді. Өзінің қубасын ойлап жылап жүр дейді. Сол сияқты әкемнің бұл дүниедегі маған асқар тау әке болған ғана емес, ақыретте иншалла пайғамбарға жақын болып тірілуді, ақыретте жәннатқа кіруін Құдай тағаладан сұраймын иншалла. Амин. Енді Нұралы аға, анаңыз қандай адам? Ол кісіні 5 сөзбен сипаттап беріңізші. Анам уайымшыл өте, мейірімді, көп ашылып сөйлесе бермейді, енді бала шағасының ортасында. Сосын өте жігерлі, өте жігерлі, өте еңбекқор, тыным таппайды. Сосын ауылдың барлығы менің анам туралы айтқан кезде, ой, сенің анаң жаңағы Төрен деген ағайымыз бар, сол айтатын еді, сенің анаң Бипатима ғой деп жаңағы. Сол ауылдың көп кісілері анамды мақтайды. Сенің анаң осындай алтын кісі, еңбекқор кісі, сендерді бақты қақты жетілдірді деп. Сол сияқты анам өте жігерлі кісі. Алла разы болсын, Алла өміріне берекет берсін. Қазіргі таңда 75-ке келді ма? 13 баланы 42 жасында тапқан екен. Мен қазір 42 демін. Менің 5 ақ балам бар. Үйтіп әке. Әкелер де мықты болды ғой. Иә, әкелер де мықты болды, аналар да мықты болды. 42 жасында 13 баласы болған. Тамаша. Өз ауылда сол балашағаның алды сол менің әке шешемде болады. Ана баласы 60-қа келсе де, 70-ке келсе де баласын уайымдап тұрады ғой. Әлі күнге дейін сол сіздерге болысып тұратын шығар. Иә, әрине. Дұға. Әрдайым айтамын, іштемеңіз керек жоқ. Намазда қолыңыз көтеріп, біздің атымыздан дұға қылыңыз. Бәріміздің имам болып жүруіңіз нәсіп етсін деп дұға қылыңыз. Менің өсіп келе жатқан немерелеріңіз де сіздің артыңыздан әжем деп көзіне жас алып дұға қылып тұратын ізгі ұрпақтардан болсын деп дұға қылыңыз деп сол анамнан дұға сұраймын. Өйткені ананың дұға тілегі ешқашан кері қайтпайды ғой. Сосын Иса алейхиссалам айтқан сөзі бар, Раббым, мен шешеме жақсылық қылудан ешқашан бақытсыз болған жоқпын дейді. Шешеме жалпы бұл дүниедегі бақытты адамның көрінісі, ата анасына жақсылық қылатын адам сол бақытты адамның көрінісі екен ғой. Қараңыз, ата анасына жақсылық қылады. Сондықтан бақытты болғыларыңыз келсе, ата аналарыңызға жақсылықты аямадыңыз, аямаңыздар иншалла. Мен ана Шымкентте бір мешітте уағыз айтып бітсем, бір жігіт келді, сол жігіт айтып жатыр да,
Мен Америкада жұмыс істеп келдім дейді. Жиде Америкада жұмыс істеп келдім. Сумалилықтар бар ғой мына Эфиопия. Иә. Қара бауырлар. Бәрі Құран жаттабаған дейді. Сөйтіп күніне 300 доллар табамыз. 300 доллардың өздерінің Каспий гол сияқты бар. Елдеріне жіберіп, әкесіне, анасына телефон шалып, анашым дұға қылыңыз, мен сізге 100 доллар жібердім қазір. 365 күн солай жіберіп, солай дұғасын батасын алады дейді, қараңыз. Біз 8 мартта бір гүлмен, 8 мартта бір тортпен, я болмаса бір шубымен алдап қоюымыз мүмкін. Соны қарасаңыз, олар дінде неге бәрі жетістікке жетіп жатыр? Неге жолы болып жатыр? Неге сол Алланың ең сүйікті, Алланың құлы болып кәләмін жаттап жатыр? Сөйтсек, сол ата-анасына жақсылық қылады екен да. Ал сіз бен бізде Каспий Голд бар. Группа бар. Ата-анамызға аптасына әрқайсымыз 1000 теңгеден лақтыра аламыз ба қазір? Лақтыра алмаймыз. Қараңыз. Біз сол ата-анамызға беруменен, соларды қуандырумен ғана жетістікке жетеді екенбіз. Қараңыз. Сондықтан да иншалла қазір жастарға айтатынымыз, сол ата-анаңызды қуандырыңыз, ата-анаңыздың қызметінде болыңыз. Иншалла Құдай Тағала сізді бақытты қылады.